Ассалаумағалейкум көрермендер, сіздермен бүгін мен Флэш. Достар, бүгін бізде өте кереметті видео. Достар, бүгінгі видео сіздерге өздеріңіз білетіндей Ареке, яғни Арман Алибаев пен Дука, яғни Свободный Қазақты салыстыратын боламыз. Достар, бұл жерде салыстырғанда екеуінің каналдарының активностарын салыстыратын боламыз, яғни статистикаларын. Достар, өздеріңіз білесіздер деген ойдамын, яғни там просмотр, анау мынау. Бүгін соларды салыстыратын боламыз, достар. Бұл жерде ешқандай да жаман комментарий жазудың қажеті жоқ, және видеоны сіздерге сұрарым, соңына дейін көріп кетіңіздер, достар. Осымен сол, енді видеоны бастайық, кеттік. Достар, бізде бірінші екеуінің каналдарының подписчиктер саны, яғни подписчиктер қанша? Достар, бірінші, яғни өздеріңіз білетіндей, Дука Свободный Қазақтың подписчигі 100 мыңға по-моему жақындап қалды, 98 мың сондай болып қалды, достар. Осы ертең или бүгін ол 100 мың болады, достар. Барлықтарыңыз құттықтап қойсаңыздар болады оны. Және екінші бізде Арман Алибаевта, достар, 85 мың подписчик болады. Ол да бұйырса 100 мың болады. Онда құттықтасаңыздар болады 100 мың болғанда, достар. Бұл бірінші раунд бойынша өздеріңіз білетіндей, өздеріңізді көріп отырсыздар. Айқын басымдылықпен Дука алып отыр. Бірінші раунд бойынша Дукаға 1 балл береміз. Сонымен есеп 1-0, ал біз келесі раундқа кеттік. Достар, бізде келесі екеуінің общий просмотр, каналдың общий просмотр, достар. Бірінші бізде Арман Алибаевта 3,5 миллион просмотр, өте керемет көрсеткіш десек те болады, достар. Ал екінші бізде Свободный Қазақтікі. Свободный Қазақта 4,5 миллион просмотр, достар. Бұл өте керемет сан десек те болады, достар. Бірақ бұл жерде Арманда аз видео, яғни ол кейін бастады. Егер де Арман сондай видео салатын болса, может Арманда да тура сондай статистика болар ме? Сондықтан, достар, мен екінші раундта екеуіне де 1 балдан бергім келіп отыр. Сонымен общий счет бойынша есеп 2-1. Әзірге Дука алдыда келе жатыр. Достар, бізде келесі раунд бойынша ең көп жинаған видеосының просмотры, яғни, достар, бірінші көріп тұрғандарыңыздар бұл Дуканікі, достар, 225 просмотр, өте керемет шыққан видео. Бұл превьюны өзім жасаған деп па? Енді келесі, достар, міне Ареке көріп тұрсыздар, достар, бұл жерде 195 просмотр, ғана 30 просмотр жетпеген, ничего. Енді счет тағы 1 балл беріледі. Дука сомен 3-1 есебімен Дука алда келе жатыр. Достар, бізде енді келесі тағы раунд. Бұл раундта, достар, біз не салыстырамыз? Бұл раундта, достар, біз ең алғашқы видеолардың просмотры. Достар, прям Дуканың ең алғашқы видеолардың просмотры міне. Енді аз просмотр, енді 5-ді просмотр, енді ничего. Ең бірінші просмотр ол қатты танылған жоқ. Бірақ көрулеріңізге, кеңес берем. Дерске шыққан видео прям мен газ көріп жартылып алдым. Бұл жерде енді екінші Арекенікі, ой, бұл Арекенікі 92 мың дейді, ой, бұл жосқы жинаған, достар. Ареке бұл раундта ұтады. Сонымен есеп 3-2, Ареке Дукаға кішкене болсын жақындап қалды. Достар, бізде енді келесі екеуінің каналдарының оформлениесі, авасы мен шапкалар, достар. Бірінші көріп тұрғандарыңыздай, бұл Дуканікі. Дуканікі өте жақсы, прям өте қатты мықты деп айта алмаймын, бірақ енді нормально болады. Яғни Кюзер гильдиясының авасы, анау өзінің авасы тұр, несінде авада, шапкада Кюзер гильдиясының, өздеріңіз түсіндіңіздер. Ал мына жерде екінші болып Арекенікі өте прям бешеный, білмеймін, Арекенікі өте қатты ұнайды, достар. Мен бұл раундта Арекеге бергім келіп отыр. Сіз қалай ойлайсыз, Дука или Ареке? Міндетті түрде барлық ойларыңызды комментарийға жазып кетіңіздер, достар. Достар, міне сонымен счет 3-3. Ареке мен Дука теңдей түсті. Ал сіз кімге бергіңіз келеді? Оны міндетті түрде комментарийға жазып кетіңіздер, достар. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Видеоны міндетті түрде лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Егер сізде подписаться деген кнопка қып-қызыл болса, соны міндетті түрде сырға айналдырып, жанынан шыққан колокольчикті все деп басып кетіңіздер. Колокольчик басаңыздар, менің видеомда әрқашан бірінші болып көрулеріңізге өте үлкен мүмкіндік бар, достар.
міндетті түрде жасады деп ойлаймын, подписаться ет деп ойлаймын. Егер барлығын жазсаңыздар, мен өте қуанышты болатын едім достар. Сіздерге всегда видео шығарып, всегда қуантып жүретін едім.